Ішкі істер министрлігі Қарағанды облысындағы теңіз көлінің жанында Охотозоопром республикалық мемлекеттік қазыналық кәсіпорнының инспекторларына шабуыл жасап, Ерлан Нұрғалиевті өлтіргендерді анықтады. Бірақ ведомство таратқан ақпаратта күдіктілердің аты жөні айтылмаған. Облыстық полиция департаменті тергеу амалдарын бастап, үш браконьерге Қылмыстық кодекстің 99-шы бабы 2-ші тармағы, яғни адам өлтірді деген күдікпен іс қозғаған. Құзырлы орган қанды оқиғадан кейін ізін суытқандарды іздестіріп жатыр. Бұл оқиғаны бас прокуратурада өз қарауына алыпты. Данный инцидент взят. Қымбат көлікте адам өліміне себепкерлер кім болса да өз жазасын алады. Аталған іс бас прокурордың жеке бақылауында. Ішкі істер министрлігі орталық аппаратының қызметкерлері жергілікті полицияға көмек көрсету үшін Қарағанды облысына аттанды. Қысқа мерзімде бұл қылмыстың беті ашылатындығына сенімдімін. Ал парламент мәжілісінің депутаты Бақтияр Мәкен бұдан былай осындай жағдай орын алмас үшін қаскерлерді қатаң жазалау керек дейді. Бұдан бөлек қорыққа бас көз болатындардың материалдық техникалық қамтылуы көңіл көншітпейтінін айтты. Қорғалатын аймақтарға тек қоршаған ортаны қарайтын инспекторлар ғана емес, құзырлы орган қызметкерлерінде тарту керектігін алға тартты халық қалаулысы. Инспекторлардың материалдық техникалық жабдықтау мәселесі өте төмен қазіргі таңда республикалық. Біз бұл мәселені осы парламентте де, үкіметке де, депутаттық сауал ретінде де менің әріптестерім осы мәселені көтерген болатын. Әрине жаңағы екі мынатқандағы жаңағы үлкен көлікпен, жаңағы шетелдік көлікпен оның жаңағы инспектордың көлігі оған жете алмайды. Жаңағы браконьермен айналысу немесе жаңағы басқа да жаңағы аңға шығып өздері айтқанда заңсыз аңға шығып жүргендерді оларды қатаң жаңағы тарту керек. Бірақ қатаң тартқаннан кейін егер де сондай бір былай айтқанда сигнал түскеннен кейін бұл жерде тек қана инспекторлар емес жалпы сол жердегі жергілікті құқық органдарымен бірлесе тұрып жаңағы арнайы спецоперация жасау керек деп ойлаймын. Естеріңізге салсақ, 13 қаңтарда Қарағанды облысы Нұра ауданында патруль жасау кезінде Охотозоопром инспекторлары қар бетіндегі қанды байқап, екі көліктің ізіне түседі. Сәлден кейін үш қаскер тізгіндеген джип көлігін тоқтатып, жөн сұраспақ болғанда олар инспекторларға шабуыл жасаған. Нәтижесінде Петр Ницик түрлі жарақат алса, Ерлан Нұрғалиев ауыр халде нөмір 1-ші Астана қалалық ауруханасына жеткізілген. Екі күн ес-түссіз жатқан Нұрғалиев кеше қайтыс болды. Марқұмның жаназасы ертең Нұра ауданындағы Баршын ауылында шығарылады. Айта кетейік, сол күні қаскөйлер 5 кекті де атып өлтіргені белгілі болды. Нұржан Садырбай, Нұрлан Өтеген, Жігер Бабаханов, Алматы арнасы, Астанадан.